Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев, президент Шавкат Мирзиёевті және Өзбекстан халқын ұлттық мерекесі тәуелсіздік күнімен құттықтады. Біздің халықтарымыздың түпкі мүдделерін ғасырлар бойғы достық және тату көршілік дәстүрлерін негізге ала отырып, қазақ-өзбек стратегиялық серіктестігі мен одақтастығын одан әрі нығайтуға басымдық беремін. Біз ортақ күш-жігерді біріктіре отырып, бауырлас халқымыздың өркендеуі және Орталық Азияның тұрақтылығы мен игілігі үшін көпжақты ынтымақтың орасан зор әлеуетін жүзеге асыра алатынымызға сенімдімін деп жазылған жеделхатта.